19 ғасыр қазақ тарихындағы ең күрделі кезеңнің бірі. 1822 жылы патша үкіметі қазақтағы хандық түзімді жойып, оның орнына 300-ге арнап 3 түрлі түзім орнатты. Орта аға солтандық, кіші жүзде солтан правительдік түзім деген секілді. Үстіп қазақтың дәстүрлі ел билеу жүйесі бұзылды. Жаңа жүйе орнады. Соған байланысты елінің жағдайы да мейлінше күрделене түсті. Абай осындай кезеңде өмір сүрді. Абай өтіп бара жатқан заманды көзімен көрді, келе жатқан заманды таныды. Демек, бір-біріне қарама қарсы екі дәуірдің өл арасында өмір сүрді. Сондықтан Абайды түсіну үшін ең алдыменен Абайдың заманын сол қоғамды түсінуге тура келеді деп ойлаймыз. Бүгін сол себептен сіздердің алдарыңызда Абай және 19 ғасырдағы қазақ қоғамы атты лекция сөйлеуге біз тарих ғылымдарының докторы профессор Жамбыл Артықбаев мырзаны шақырып отырмыз. Ал Жәке, енді сөз өзіңізде. Рахмат, Аманғазы. Біздің бүгінгі тақырыбымыз Абай және 19 ғасырдағы қазақ қоғамы. Бір қарағанда бұл аса бір күрделі тақырып сияқты көрінбейді. Бірақ Абай феноменін тану үшін, білу үшін біз Абай өмір сүрген ортаны, Абай өмір сүрген қоғамды жақсы білуіміз керек. Абайдың өзінің қара сөздеріне қарап отырып та көбінесе 19 ғасырдың өтпелі кезеңі екенін, оның ауыртпашылығы, оның қиыншылығы, қазақ қоғамының жағдайы қара сөздерінде әдемі баяндалған. Сонда ғана біз Абай шығармашылығын, Абай тұлғасын және Абайға түскен жүкті сонда аңғаруымызға болады. Бұл империялық түсініктер деп айтуға болады. Империялық ірі түсініктер қазақ қоғамында сол күне біз инелік ботай дәуірі жөнінде көп айтамыз ғой. Алғашқы жылқышылық өркениетінің пайда болған деп. Содан бастап 15 ғасырға дейін Еуразия көшпелілерінің осы Еуразиялық құрлықтағы үстемдігі. Польшадан Янушкевич деген бір білімді адам болды, хатшы болып жұмыс істеді Вишневскийдің қоластында. Сол жаңа жорықтың әңгімелерін жазады, соның ішінде Кенесары туралы жазады. Енді ол күнделіктер енді керемет, Янушкевичтің күнделіктері өте керемет, қазақшаға аударылды. Мүмкіндік болса оқыңыздар. Мен өзім ол өте бір жақсы дүниелер ғой деп ойлаймын. Сол Құнанбайға жақсы бір баға береді Янушкевич. Құнанбай қазақтың да заңдарын біледі дейді, орыстың да заңдарын біледі дейді, Құранның да ережелерін біледі. Кәдімгі сөйлейтін машина сияқты дейді Құнанбай дейді. Сартылдап таңның аты сөйлеп жатады. Алдынан қазақ үзілмейді дейді. Әртүрлі шаруалармен келген, ақылдасайын деп келген, соттасып келген қазақтар алдынан үзілмейді. Күні бойы Құнанбай солардың істерін бітіріп отырады. Сөйлеуге жаратылған машина сияқты деп Құнанбайға сондай баға береді. Міне енді Абай феномені жөнінде айтқан уақытымызда осы мәселелерді ескеруіміз керек. Қазақтың ертеде мықты болғандығын, бүкіл Еуразиялық кеңістікте Еуразия көшпелілерінің доминанта болғандығын, 19 ғасырда әлсірегендігін, сөйтіп барып орысқа бодандыққа кіргендігін, тіпті Абылайдың Абайдың өзінің атасы, әкесі Құнанбайдың өзіне орысқа қызмет істегенін білуіміз керек. Міне осындай ортада туды Абай Ибрахим Құнанбаев 1841 жылы. Абайға бірінші әсер еткен, менің ойымша, Зар заман поэзиясы әсер етті ме деп ойлаймын. Уақытша ереже 1867-1868 жылы қабылданды. Бұл енді Абайдың 20-дан асқан шағы. Бұл Абайға қалай әсер етті деп айтуға болады. Қалай әсер етті деп айту керек. 67 жылға дейін, 1822-ден 67 жылға дейін қазақтың негізгі орта билігі қазақтың өз қолында болды. Жаңағы округтар деп отырмыз ғой, қазіргі дуандар қазіргі облыстардан үлкен. Олардың билігі қазақтың өз қолында болды. Жаңағы Құнанбай сол Қарқаралы округын билеген ірі шенеунік деңгейінде адам болды. Облысты, губернияны билеген ол оңай емес негізінен, қаншама халықты билеп отыру. Ал енді 1867-68 жылғы реформа уақытша ереже қазақтың билігін тіпті төмен сүріп жүр. Қазақтың билігі болыстан аспайтын болды.
болыс деген не нәрсе? Болыс деген көп болса 2000 үй. 2000 үй. Яғни қазақтың небір мықты деген азаматтарының билігі болыстың деңгейінде қалып қойды. Білдіңіздер ме? Уезді басқаруға оған құқы жоқ. Уезді орыстың офицері басқарады. Облысты басқаратын орыстың офицері, генерал-губернатор, әскери губернатор басқарады. Қазаққа берілген билік тек қана ауылды басқару болды, жаңағы болыс. Абайдың ортасы да, Абайдың әкесі де бұл өз заманның реалист адамдары. Бұл жай қарапайым қазақ емес, бұл көсемдер әулеті, көсемдер. Бұлардың қол астында бүкіл Тобықты сияқты жауынгер ру болды. Бұлардың жан жағында Найман, Керей, Уақ сияқты мықты елдер, солардың билері болды. Сондықтан бұлар реальный жағдайды, реальный көріп отырған адамдардың бірі болды. Сондықтан да қарулы көтеріліс жолы ешқандай нәтиже бермейтін Кенесары мысалынан ақ көруге болады. Қожалардың орнын кезінде біздің ата-бабаларымыз өте жақсы, жоғары бағалаған. Менің өзім де сондай бір қожасы бар ауылда тудым. Әкелеріміз мал сойса да малдың терісін жаңағы қожаға апарып бер, батасын береді деп айтушы еді, сол тәртіппен өстік өзіміз. Бұл сол әкелеріміздің өзінің әкелерінен үйренген тәртібі, сол тәртіпті бізге жеткізді. Қожасы бар, төресі бар ауыл болдық. Төрені төре, қожаны қожа деуші едік біз бала кезімізде. Бұл сол қазақ хандығы дәуірінен келе жатқан ереже тәртіп. Қожалар халықтың рухани бірлігіне жауап береді, рухани сауаттылығына жауап береді. Сондықтан да олар өз шаруасын дұрыс атқарды ғой деп ойлаймын. Ол заманда қарап отырсаң, бертінге дейін қазақтың арасында ешқандай сектанттық та, ешқандай бір бұра тартушылық, келте шалбар киюшілік, жаңағы жерде теке сақал қою деген сияқты дүниелер болған жоқ. Менің ойымша қожа әулеттері өзіне тапсырылған міндетті дұрыс атқарып отырды ма деп ойлаймын. Енді әдет ғұрып, салт дәстүр, сүндетке отырғызу, елдің діни сауаттылығы оның барлығын атқарып отыр ғой. Сонымен бірге жалпы елдің діни бірегейлігіне, діни бірегейлік деген ол өте үлкен нәрсе, конфессиональный идентичность дейді. Соған жауап берді. Содан кейін екіншіден қожалардың атқарып отырған. Қожалар үлкен корпорация ғой, бүкіл Орта Азияға тараған. Мәселен, қазақ хандарының өзбек хандары мен бұхар хандарымен арасында бір кикілжің болып қалатын болса, ылғи елшілікте жаңағы арада жаңағы қожалар жүреді. Өйткені ана корпорация бір-бірімен байланысты болады, ан жақтағы қожалар арқылы бір-бірімен тіл табыстырып отырады. Яғни бұл факторды да біз ұмытып кеттік, елемей жүрміз. Сондықтан қожалардың рөлін өте жоғары өзім бағалаймын. Приветствую, Жамбыр Омарұлы, мен археология кафедрасының студенті Рысбергенов Мұсабылам. Егер біз тарихқа, болашаққа бағытталған конструктивті құру тұрғысынан қарасақ, мына шығыс қоғамы сондай авторитаризм, қатаң биліксіз өмір сүре ала ма, және сол тұрғыдан дами ала ма болашақта? Яғни мемлекеттік сана бар қазақ халқында. Не бір қиындық көрсе де мемлекетін сатпайды, билігін сатпайды. Билікті осыны түсіну керек негізі. Осындай қиыншылыққа қарамастан біз мемлекетімізді сақтап қалдық. Ешқандай да азамат соғысы, кикілжің, этносаралық проблемаларды туғызған жоқ. Мемлекетіміздің мықтылығы да осында, мемлекеттік сананың мықтылығында деп ойлаймын. Ал енді жаңағы деспотияға жібермейтін біздегі жаңағы еркін көшпелі өмір салтымыз. Менің ойымша, еркін көшпелі өмір салты ешқандай да мемлекетке, хандыққа, орталық билікке қарсы болмайды. Орталық билікте бізде бұрын да болды, қазір де бар орталық билік. Орталық билікке санасу бар.